Айдина, мынаны жинаймыз. Мен, короче, жеңдім. Достар, сәлем, біздің каналыма қош келдіңіздер. Біз бүгін новыдан шыққан ойын ойнаймыз. Мына жақта бізде стаканчик, мына жақта карта. Біз мына жақта карталарда әртүрлі суреттерді таңдау керекпіз, соны біз түстерге істеу керекпіз. Бір ошибка істесек, сол ойындан шығу керек. Достар, бізде получается мынандай алты түрлі стакан. Менде бар алты түрлі стакан. Мединада бар алты түрлі стакан. Біз Айдина екеуміз жасаймыз. Және де мынандай карталар бар. Картаның ішінде неше түрлі фигуралар жасалған. Міне, неше түрлі стакандар. Қарасаңыздар, байқасаңыздар, мына жерде түстері әртүрлі. Каждыйында. Кейбір картада үшеу, кейбір картада төртеу стакан. И цветтері бөлек. Тура сол цвет қып, тура сондай положение қып. Немесе былай, немесе былай біз соны жинауымыз керекпіз. Соны кім тез жасайды, сол мынаны басады. Бүйтіп. Осыны басады. И сол адам жеңетін болады. Иә. Және де бізге кнопка подписаться нетіңіздер. И кнопка подписаться бізге басыңыздар, колокольчик басыңыздар и подписка на канал. Все, давай. Енді сен таңдай ғой, қандай картаны. Мына жерде мынандай бізде карта бар, сол бойынша біз қазір таңдаймыз. Қандай фигура жасаймыз? Онша мен бір ұзын карта таңдаймын, которого мама істей алмайды. Да, ең қиыны ба? Иә. Қойшы. Сен жеңілдеуін таңдашы. Мама, Ау. жоқ, таңдамаймын. Все. Я делаю колька. Вот мынау. Міне, достар, біздің Мединаның таңдаған картасы. Получается, стакандар байқасаңыздар, қарап тұршы, түсіндірейін. Вот бес стакан астыға қарап тұр, а үстіндегі стакан үстіге қарап Иә. тұр. Тура осындай түс Жасыл, қылып. жасыл стакан үстіге қарайды, а қалғандары астына қарау керек. Тура осындай положенияда біз жинауымыз керекпіз. Ал кеттік. Кім бірінші жинайды екен? Медина, Айдина. Так, тез, тез, тез. Сары. Ой. Розовый, Сары. фиолетовый. Оранжевый. Так. Айдина, мынаны жинаймыз. Молодец. Мен, короче, жеңдім. Мама ұтылды. Иә, мама ұтылды, иә. Енді Мен жеңдім, ура! Бірнеше попытка бар. Бірнеше попытка. Так, енді келесі, иә, келесі мен таңдаймын. Мединаны чтобы запутать, Мединаны шатастырып. Қазақша сөйлесін. Мыналар қазақша балалар шыққан или орысша емес? Все хорошо, қазақша сөйлеймін. One, Вот. two, three, Мединаны five. шатастырып, қиын стакандар таңдадым. Мам. Міне. One, Алты стакан, иә, осы. Давай. Тура осындай. Айдина, давай, тез, тез, тез. Біз қазір біз жеңуіміз керекпіз. Осы, осы үстіге сарыны қоямыз. Айдина мен мама жеңеді. Жеңдім. Екінші попытка ма? Бар. Мама ұтылды, мен жеңдім. Ура! Қайтадан Медина жеңілді. Мама жеңілді. Все, давай, карта таңда, давай. Упс. Ала ғой енді. Стакандар түсіп қалды Мединаның. Давай, ала. Ала. Мам, Не, кіре алмайсың ба? Ойбай. Ілініп қалдың ба? Как вешалка. Все, отыр. Мен аяққа отырдым. Жоқ, біз осында отырамыз екеуміз. Так, Медина, енді сен таңдауың керексің. Мына картаның ішінен таңда. Так, мен ең қиындауды таңдаймын мамаға. Да? Мам, что-то анақта, короче, ең қиындау жоқ қой. Иә. Мына жерде фиолетовый, мынау жасыл, мынау розовый. Айдина, біз жеңуіміз керек. Үстіде сары, үстіде көк. Енді біз жеңеміз, жеңеміз. Мам, я тебе дала победить. Да. Да. Негізі өйтуге болмайды ғой. Ну просто я запуталась, блин. Не, ән, Айдина, ана терезеде тұр, терезедегі. Мам, давай қайтадан. Давай қайтадан, аха. Мгм. Это потом. А, қозғалып кетті. Сәлем, сәлем. Рыцарь. Айдинаны бет. Енді сен қайтадан таңдайсың ба? Иә. Нақтан таңдаймын мама. Ең қиындауын. Ең қиынын таңда, иә. Бірақ та мама Чтобы сені қатты басын қыдыру. Басып тұру. Чтобы твою голову А, мхм. Маманы шатастыру үшін ең қиын картаны таппақшы Медина, иә, солай ма? Ол, короче, мен таптым. Таптым. Ана, Айдина, міне, мынандай қылып жинаймыз. Давай, міне, мындай қылып жинайтын болдық. Астында жасыл. Күтші. Күтемін. Всё, давай. Все, Айдина, давай жинаймыз. Астында жасыл, потом сары. Давай сарыды қой. Енді көкті қоя ғой, көкті қоя. Фиолетовый ма? На, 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 на. Розовый, розовый, розовый ұста. О, молодец, Айдина! Жеңдік. Я тебе дала победить, Да? потому что я два раза победила, ты два раза победила. Хорошо. Жарайды. Дай близнашки. Келесің ба? Близняшки, да? Да. Бүгін бізде қызық ойын. Бұл миға Бізді өте көмектесетін ойын Бізді ғой. қолданыз. Бізді қолдаңыздар, бізбен Иә. бірге болыңыздар. Я бізге лайк басып және де колокольчик басыңыздар. Бізді қолдаңыздар. Анау құс не істеп жатыр, а, достар? Қалай түсіндіңіздер? Қалай түсіндіңіздер? Жылан ба? Мәссаған, әкел Біздің, стаканчик. біздің үйімізге не жылан кіріп кеткен ба? Солай ғой деймін, иә. Мәссаған, давай Мам, ойнайық. қазір көрейін. Жылан кіріп кетіпті. Мәссаған, қайсы? Ана тұр ғой. А, Анау не деген жылан, а? Ойыншық жылан ғой. Болды. Эй, лақтырма. Что делать? Мен анау телевизордың астына Давай қойдым. пока Айдина жақта ойнап ойнап алайық, иә? А то Айдина бізге ойнатқызбайды. Давай. Давай, енді мен таңдаймын. Міне, так. Мама, О. өтіп кеткен жылан ғой, О. өліп кеткен. А, өліп қалған жылан ба? Қайсы, көрсет мына жаққа. Мен өлтірдім. Мін. Мен Өліп қалған жылан. өлтірдім. Аха. Все, Мен міне, жылан. мынау біздің картамыз. Вот, байқасаңыздар, бес карта, бес карта астыға қарай, ең алтыншы карта үстіге қарап тұр. Стаканчик. Соны жинауымыз керек. Асты түсі розовый, Жасыл, жасыл, роз. Көк, сары, оранжевый и последний фиолет. Мам, мен тағы Мен дұрыс смотри. Емес жасаппын. Қара, мам. Мына жерге былай. Былай. Үстіге мынаны қаратасың. Ой, мен дұрыс жасамаппын ғой. Сен мен сияқты бірдей жасау керексің ғой. Близняшка сияқты. А, мен жасамаппын осыны. Қайттан ұтылдым ана. Мам, мам, сен қазір мен карта таңдасам, сен дұрыс жасау керексің, менен жеңу керексің, а то менде үш попытка уже бар. Мыналарды ұстап тұршы, қазір ана алып алады. Мен мам, давай енді мен. Менікі. Мен Сен енді мынандай карта. Мам, мам, мен таңдаймын ғой. Мен таңдай салайыншы, екі карта болған жоқ па? Осындай. Давай. Алмаңдар вообще. Кім тез істейді? Давай, бір, екі, үш. Бір, екі, кім тез жасайды? Неге алмақсыңдар? Ей! Түспендер. Давай, енді біз скорость қа жасауымыз керекпіз. Давай, тез, тез, тез. Түспендер. Енді. Енді біз скорость қа жасауымыз керекпіз. Давай, міне. Әкел, мен таңдаймын енді. Хорошо. Мама. М. Мам, мынау. Қайсы, қандай карта? Мына карта ма? Мына. Мама. Мама, мынау перші. Қазір алып тұрамын. Ей! Мама, неге осындай? Қайтты, мама жеңді. Да боже моя, жужжала. Жалко маму, да? Жалко маму. Ну ладно, я же играю. Не надо мне. Жалко маму. Давай тағы бір екі рет ойнаймыз, сонымен все. Дальше. Енді мама таңдайды. Так. Неге ол менікін аласың? Тогда мынау менікі. Енді бізге үш карта жина, үш стакан жинау керек. Скорость қа жинау керек. Тез, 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 тез. Бір, екі, үш. Көк? Иә. Ха-ха. Мама жеңді, еху. Все. На. Енді сен таңдайсың. Жылан ба? Қараңдар, жылан. Побежал. Секундно. Вот таңдадым. Давай, таңдадың ба? Қандай картаны таңдадың? Үш карта. Фиолетовый, сары. Так. Мен таңдадым, мен Мам, сен еще, таңдадың. смотри, еще вот так вот можно смотреть. Так. Так. А, кешірші, өлтірмеймін сені. Смотри, мам, так можно. Такую. Хорошо, Медина тиіспейді. Таңда. А сен таңдайсың ғой. Осы екі стаканды тез жинау. Бір, екі, үш. Фиолетовый, фиолетовый. И жаса. Все. Осымен біздің ойын бітті. Бізге лайк басып және де колокольчик басып, пока, бізді қолдаңыздар. Всем пока. Пока.